Атырауда 11 жылдан бері құрылысы тоқтап тұрған концерт залы бұзылатын болды. Оның орнына шығармашылық орталығы салынады. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары мәлімдеді. Орта жолдан тұралаған нысанды салу үшін бастапқыда бюджеттен 3 миллиард теңге бөлінген. Жоба өңірдің экс-әкімі Бергей Рысқалиевтің атышулы ісінен кейін аяқсыз қалған еді. Осы деректің аясында 2012 жылы мергер мекеменің үстінен де қылмыстық іс қозғалды. Қазір әлеуметтік маңызы бар ғимарат әбден тозған. Терезелері сынып, темір қаңқасын тот басқан. Жауаптылар өткен айда ғана мәдени ошақты қалпына келтіру үшін 5 миллиард теңге керегін айтқан. Инвесторларға ақыл саламыз деген. Инвесторлар қазір таңда келісім сөздер жүргізіліп отыр. Келесі жылдан бастап бастаймыз. Я жылда сөйтеп айтады, бірақ енді ол қазір облыс әкімінің тікелей бізде бақылауында тұрған мәселе. Құрылыстың неге жалғаспай қалғанын сол кезде қала әкімі болған Нұрлыбек Ожаев түсіндірді. Мәжіліс депутатының айтуынша 2011 жылы тұралап қалған құрылысқа 2014 жылы ғылыми институт мамандары сейсмологиялық тексеру жүргізіп, оны жалғастыру тиімсіз деген шешім шығарған. Депутаттың сөзінше онда ғимарат көп уақыт тұрып қалғандықтан бетон тіреулері шіріп кеткен деген қорытынды жасалыпты. Ал облыстық бюджеттен қаржыландырылған нысанның құрылысына тапсырыс бергендер мен бас мердігер компания өкілдері жауапқа тартылған. Осылайша мемлекеттік бюджеттің 3 миллиард теңгесі желге ұшты, дейді депутат. Қаражат мәселесі шыққаннан кейін барлығы толыққанды пайдаланған дұрыс қой. Бірақ жаңағы эксперттердің, жаңағы мемлекеттік ғылыми зерттеу институтының қорытындысы негіз болғаннан кейін ол жерде біздер біріншіден жаңағы құқығымыз жоқ, екіншіден ол қалалық бюджеттен қаржыландырылған жоқ.